Көзді ашып жұманша оқу жылы да аяқталды. Енді кез келген ата-ананың басты мәселесі ол балалары. Себебі 3 ай демалысын бала қалай қайда өткізуі тиіс деген сауал бәрін мазалайды. Ал 5 баланың анасы Дәмелі балапандарының демалыс күндерін жоспарлап та үлгеріпті. 3 ай демалысты біз өте пайдалы өткізуге тырысамыз. Осындай аквапарктерге алып келем балаларын, өйткені суды жақсы көреді. Су өте пайдалы болған соң көп келуге тырысамыз. Балалар 9 ай сабақ оқығандықтан алдағы 3 айында тек демалу керек дегенді ұстанатын Дәмелі отандық туризмді қолдайды. Жыл сайын Алакөлдің шипалы суына шомылып, отбасымен демалып қайтады. Балаларым аллергиямен ауырады, сол үшін аллергияны емдеу үшін көктұмадағы ауылға барамыз. Біз 4 жыл қатарынан бардық. Дәмелі жолдасымен күнде жұмыста болғандықтан балалары енесінің қарауында, дегенмен балапандарының арнайы курстарға барғанына қарсы емес. Баланың өсіп дамуына шахматқа барады балалар, лагерге жібереміз жылда. Балалардың өздерінің қосымша бар жүрген күреске барады, біреусі боксқа барады, әжесі биге апарады. Өздерінің уақыттары бар. Мен суда жүрген ұнатам. Мен жақсы демалыс өткіздім. Ура! Ал Мақсат мырза болса, балалары демалысқа шыға салысымен ауылға жібереді екен. Әрине, ауылда барлығы жақсы, ол жақта ауа таза, шынығады, мысалы, жүгіріп ойнап, ертелігеш. Тауға шығуға болады, мысалы, біздің ауылда. Иә, ауылдың таза ауасына не жетсін. Қымыз, қымыран, бал, қаймағы бұлай тұрсын, ары-бері жүгіріп, баланың өсіп, толық жетілуіне, шынығуына ықпалын тигізеді. Ата-әжесінің тәрбиесі бірінші орында. Содан кейін жаңағы ол жақта, мысалы, жаңағы сүтіңіз бар, қолдан істелген қолдың несі, құрт, майларыңыз бар, бәрі қолдан. Әрине, балаларға дәрумен керек, ең бірінші дәрумен сол құрт, май деп есептеймін. Ресми мәліметтерге сүйенсек, елімізде 250-ден аса балалар лагері жұмыс істеп, онда 10 миллионнан астам бала жыл сайын демалады екен. Мына қалада білесіздер, қазір бәрі телефонға отырып алған, интернет, ютубтарын қосып алып. Ешқандай қимыл жоқ, мысалы ауылда, қалада. Сол өзім ауылда өскен, ауылдың баласымын. Бағасы шарықтап тұрған демалыс орталықтарына екінің бірі баласын жібереде алмайды. 3 ай бойы 4 қабырғаға қамап, үйде тағы отырғыза алмайсын. Не істеу керек? 3 ай бала немен айналысқаны дұрыс?